Жеміс-жидекпен танысу. Алма. Алмұрт. Өрік. Қара өрік. Шабдалы. Шие. Жүзім. Таңқурай. Құлпынай. Қарақат. Қара бүлдірген.